Жалғастырайық, Қостанайда күш көрсетіп, қорқытып, бір азаматтан аса ірі көлемде ақша бопсалап келген күдікті ұсталды. Ол осы тәсілмен 6 ай ішінде жәбірленушінің 17 миллион теңгесін иемденген. Төзімі таусылған жәбірленуші полицияға өзі шағымданыпты. Қолға түскен күдікті бұрын сотталған 29 жастағы азамат болып шықты. Тұтқындалған кезінде одан қару-жарақ пен есірткі де тәркіленді. Қазір күдіктінің өзге қылмыстарға қатысы тексерілуде. Осы оқиға бойынша Қылмыстық кодекстің 194-бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды.